Сәлем, барлық геймерлерді шақырыңыздар. And also made new friends. With every curve. Әр видеода смартфон туралы айтқан сайын сіздер комментарияда ойын смартфоны туралы сұрадыңдар. Міне бүгін сәті келді. Кейбір смартфондарда ең күшті камера, кейбір смартфонда ең күшті дизайн мен сапалы материалдар. iPhone-да бренд, ал мына смартфонда бірінші орында процессор. Xiaomi AMI чехол салып береді. Бұл да өзінің чехолы, смартфонның өзі. Қуаттағыш және Type-C кабелі. Және инесі бар, болды. Қарасаңыз, құлаққап жоқ. Енді смартфонның өзі. 3.5 мини-джекті жоғарыда тастаған. Динамика, стерео. Сыртқы қорабы пластик, бірақ енді сыртынан көрініп тұр арзан екенін. Камерасы екеуі 20 мегапикселді. Нағыз геймерлерге арналған смартфон, өйткені жаңа айтқандай процессоры 845 Snapdragon, 6 гигабайттық азуы бар, 64 гигабайттық ішкі жады бар. Бұның қызбас үшін бұның ішкі кулері бар, яғни процессор суытатын құрылғы. Енді ойнағаннан кейін көп аккумулятор жейді, яғни бұда соны көтеретінде 4000 миллиампер сағат. Енді Xiaomi геймерлерге арнап смартфон шығады. PUBG десең PUBG, керек болса Asphalt 9, керек болса танк ойнауға болатын смартфон, бәрін көтереді. Қызады ма деп 2-3 сағатты ойнадым, әдейі тексерем деп. Қатты қызбады, басқалар сияқты қатты қызбады. Asphalt 9 қосып ойнап көрейік. Бұл смартфонда тек ең күшті процессормен тоқтамады. Оған лайықты бейне карта салынған. Оған қоса өте сапалы оперативтік жады LPDDR4X, ішкі жады да топтық UFS 2.1. Сіздер ойнасын деп бүкіл күш қосқан. Диагональ 6.2 дюйм, салмағы 180 грамм, дисплей IPS және Corning Gorilla Glass. Сонда суббренд Pocophone ол Xiaomi емес, байқасаңыз бай Xiaomi деп жазылып тұр. Бұндай керемет смартфонды Үндістаннан басқа бүкіл дүниеге неге сатпасқа деп ойлаған Pocophone құрастырушылары. Сонымен геймерлер, егер ойын көтеретін ең жақсы смартфон, ең арзан смартфон қарасаңыздар, Pocophone F1. Қайталап айтайым, 845-ші Snapdragon. Көп ойнаған арқасында бұл қызу мүмкін, бірақ бұның ішінде су арқылы жасалған кулер бар, жаңа технологиямен, және қызуға тез қызбайды, және қызса тез суиды. Енді бұл смартфон болғандықтан бұл арқылы қоңырау шалыңыз, бұған тағы да сізге екі камера қосып берді, 20 мегапикселді. Қалған көрсеткіштер енді екі сим-карталы. Бұның тарихын қарайтын болсаңыз, бұл негізі тек Индияға арналған смартфон екен. Бірақ бүкіл дүниежүзіге көрсеткеннен кейін, бүкіл дүниежүзі ала бастағаннан кейін, бұл суббренд екен, Xiaomi-нің өзі емес. Бұл қосымша олармен қосылып жасаған смартфон. Айтайын дегенім сол, қазіргі уақытта ең күшті және ең арзан. Бағасын қарайтын болсаңыз, бұл 100 мың теңге тұрады. Бірақ бұның процессоры флагманның процессорымен артық. Айтайын дегенім сол, таңертең кешке дейін ойнаймын дейтіндер мынау.
ойынды ойнап көрсеттім, басқалар тартпайтынды бұл тартады, басқалар қиналып көрсетінді бұл қиналмай көрсетеді. Дәлел ретінде көрсеттім, айтатынды айттым. Соңғысы көрсететін магазиннің сайты төменде жазылған. Қолданыңыздар. I've driven the world, seen the most extraordinary spots. The planet. I've raced the fastest, the most powerful machines you can imagine. I've left behind my opponents. The ideal path. My own. Every drift. Every jump. With every... Becoming a legend.